саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы толқындар. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ: бойлық және көлденең толқындар. Екінші сұрақ: толқынның амплитудасы, фазасы, таралу жылдамдығы. Үшінші сұрақ: толқын теңдеуі, қома толқындағы ортаның ығысуы мен деформацияның таралуы. Төртінші сұрақ: энергия ағынының тығыздық векторы. Бесінші сұрақ: дыбыстың табиғаты, ультрадыбыс, доплер эффектісі. Механикалық тербелістердің газдарда, сұйықтарда және қатты денелерде таралу заңдылықтарын оқып үйрену кезінде біз бұл денелердің молекулалық құрылысынан ауытқып, оларды тұтас орта ретінде қарастырамыз. Бірінші жуықтауда барлық ортаның абсолют серпінді деп есептеуге болады, өйткені олар жеткілікті аз деформацияларда пайда болған ішкі күштер деформацияларға пропорционал болады. Серпінді ортада тербелген дене ортаның оған жанасқан бөліктеріне әсер етіп, оларды тепе-теңдік қалпынан шығарып, еріксіз тербелістер жасауға мәжбүр етеді. Денеге жақын жердегі орта деформацияланып, ортада серпінді күштер пайда болады. Бұл күштер денеге тиіп тұрған бөлшектерге оларды тепе-теңдік қалпына қайтаруға тырысып қана қоймай, денеден қашық жатқан бөлшектерге де оларды тепе-теңдік қалпынан шығарып әсер етеді. Осылайша, бірте-бірте ортаның тербеліп тұрған денеден анағұрлым алыста тұрған облыстары тербелмелі қозғалысқа тартылады. Серпінді ортада тарайтын механикалық ұйытқулар серпінді не механикалық толқындар деп аталады. Серпінді ортаға әсер ете отырып, осы ұйытқуларды туғызатын денелер серпінді толқындардың көзі деп аталады. Егер орта бөлшектері толқынның таралу бағытында тербелсе, серпінді толқын қума деп аталады. Қума толқындар серпінді ортаның көлемдік деформациясымен байланысты және сондықтан кеңістерген ортада қатты, сұйық және газ тәріздес тарай алады. Мұндай толқындардың мысалына ауадағы дыбыс толқындары жатады. Серпінді толқын, егер орта бөлшектері толқынның таралу бағытына перпендикуляр жазықтықта қала отырып тербелсе, көлденең толқын деп аталады. Көлденең толқындар серпінді ортаның ығысу деформациясымен байланысты. Демек, деформация серпінділігі бар ортада, яғни қатты денелерде пайда бола алады және таралады. Көлденең толқындардың мысалы музыкалық инструменттер жиегі бойымен таралатын толқындар. Беттік толқындар сұйықтың еркін беті бойымен таралатын, не бір-бірімен араласпайтын екі сұйық бөліп тұрған бетте, яғни осы бетте сыртқа әсер ықпалымен пайда болатын ұйытқулар ерекше орын алады. Бұл толқындардың пайда болуына және таралуына да беттік керілу және ауырлық күшінің анықтауыш рөл атқарады. Беттік толқындарда сұйықтың бөлшектері бір мезгілде эллипстік және одан да күрделі траекториялар жасай отырып, көлденең және қума толқындар жасайды. Егер ортаның қарастырылып отырған есепте мәнді болатын физикалық қасиеттері нүктеден нүктеге өзгермейтін болса, орта біртекті деп аталады. Біз физикалық қасиетте қатты біртекті орта басқаларына қатысты біртекті болмауы мүмкін. Мысалы, монокристалдарды және серпімділік қасиеті бойынша біртекті, сонымен бірге рентген сәулелері үшін оптикалық біртекті емес. Қарастырылып отырған есепте мәнді болатын физикалық қасиеттері барлық бағытта бірдей болатын орта изотропты деп аталады. Біз физикалық қасиеттеріне қатысты изотропты орта басқаларына қатысты анизотропты бола алады. Мысалы, кубтық жүйесі кристалл оптикалық изотропты, ал серпімділік қасиеттеріне қатысты анизотропты. Газдар мен сұйықтар сыртқы өрістер болмағанда кез келген физикалық қасиеттерге қатысты изотропты. Ортаға қарастырылып отырған сыртқы әсер мен ол туғызатын орта күйінің өзгерісін сипаттайтын шамалар арасында тура пропорционал байланыс болса, орта сызықтық деп аталады. Мысалы, Гук заңына бағынатын серпінді орта өзінің механикалық қасиеттеріне қасиеттер жағынан сызықтық. Егер диэлектриктің диэлектрик өтімділігі электр өрісінің кернеулігіне тәуелді болмаса, ол өзінің электрлік қасиеті бойынша сызықтық орта болады.
Егер магнетиктің магнит өтімділігі өрістің магнит индукциясына тәуелді болмаса, өзінің магниттік қасиеті жағынан сызықтық болады. Серпінді толқынның теңдеуі деп, ортаның одан қарастырылып отырған толқын өткен кездегі тербелісін сипаттайтын скалярлық және векторлық шамалардың координатаға және уақытқа тәуелділігі аталады. Серпінді ортада толқын көзі туғызған механикалық ұйытқудың таралуы толқындардың энергия тасымалдауымен байланысты. Сондықтан мұндай толқындар тұрғын толқындар, өзгеше жүгірме толқындар деп аталады. Немесе кейде қума толқындар. Әрбір нүктесінен жүргізілген жанама толқынның таралу бағытымен, яғни толқынның энергия тасымалы бағытымен дәл келетін сызық сәуле деп аталады. Бір текті ортада сәулелер түзу сызық түрінде болады. Серпінді толқын егер орта бөлшектерінің оған сәйкес тербелістері гармоникалық болса, синусоидалы немесе косинусоидалы деп аталады. Механикалық ұйытқулар серпінді ортада шекті жылдамдықпен тарайды. Сондықтан толқын көзі тұналы уақыт мезетінде туғызған ұйытқу қалауымыз шалынған ортаның N нүктесіне T артық тұналы уақыт мезетінде жетеді. Ал T минус тұнал бұл жерде L бөлінген V-ға тең болады. Яғни бұл анағұрлым толқын көзден N нүктесіне дейін көп жол жүрсе соғұрлым көп болады. Сәйкес N нүктесінде тербеліс толқынның көзі фаза жағынан қалады. Тербелістер фазасының мәндері бірдей болатын нүктелердің геометриялық орны толқын беті не толқын фронты деп аталады. Егер толқынның толқын беттері бір-біріне параллель жазықтықтарда тұрса, онда мұндай толқын жазық толқын деп аталады. Ox осы бойымен таралатын жазық толқында ортаның тербелмелі қозғалысын сипаттайтын барлық S шамалар тек уақытқа және ортаның M нүктесінің X координатасына тәуелді болады. Егер ортада толқынның жұтылуы болмаса, онда M нүктесіндегі тербелістің O координата басындағы S тен F атты заңмен жүретін тербелістерден айырмашылығы тек уақыт бойынша X бөлінген V ығысуында болады. Мұндағы V толқынның таралу жылдамдығы. Сондықтан Ox осының оң бағытындағы таралатын жазық толқында S T минус X бөлінген V айырымының функциясы болады. Олай болса, мұндай жазық толқынның теңдеуі S тен F атты минус X бөлінген V түрінде болады. Қарама қарсы бағытта таралатын жазық толқынның теңдеуі осы өрнекпен анықталады. Бұл бірінші теңдеу. Жұқпайтын ортада Ox осының оң бағытында таралатын жазық синусоидалы толқынның теңдеуі келесі екінші теңдеумен анықталады. Немесе екінші А теңдеумен. Мұндағы А константа толқын амплитудасы деп аталатын тербеліс амплитудасы. Ал омега 2 пидің периодқа қатынасына тең толқынның циклдік жиілігі. Т тербеліс периоды финал координата жазықтығының x тең 0 нүктесіндегі тербелістің фазасы. Ал фи омега т плюс омега x бөлінген v минус v 0 қалауымыз шалынған координатысы. X нүктедегі тербеліс фазасына тең шама жазы толқынның фазасы деп аталады. Тербеліс периодына тең уақыт ішінде синусоидалы толқын таралатын лямбда тең vt қашықтық толқын ұзындығы деп аталады. Толқын ұзындығы ортаның тербелістерінің фаза айырымы 2 пиге тең болатын ең жақын екі нүктесінің ара қашықтығына тең. Толқын ұзындығымен қатар синусоидалы толқынның тағы бір сипаттамасы толқындық сан қолданылады. Ол ұзындығы 2 пиге тең кесіндіге қанша толқын ұзындығы сиятындығын көрсетеді. Және ол ка 2 пи бөлінген ламбдаға тең болады. Бұл үшінші теңдеумен анықталады. Екінші жазық синусоидалы толқынның теңдеуінің шешімін келесі түрде жазуға болады. Яғни төртінші теңдеу түрінде. Бұл жазық толқынның фазасы сәйкес омега т минус kx плюс фи 0-ға тең. Толқындық вектор деп модулі бойынша толқындық санға тең, ортаның қарастырылып отырған n нүктесінде сәуле бағытымен бағытталған k векторы айтылады.
Жазық синусоидалы толқынның толқындық векторы M нүктесін таңдап алуға байланысты емес, OX сөзінің оң бағытымен таралатын жазық толқын үшін K векторы K көбейтілген I векторына тең. Мұндағы I OX сөзінің орты. Сондықтан KX бұл K вектор көбейтілген R векторына. Мұндағы R M нүктесінің радиус векторы. Олай болса, жазық толқынның теңдеуі келесі 5-ші теңдеумен анықталады. 3-ші және 5-ші теңдеуге сүйеніп, толқын теңдеуін экспоненциалды түрде 6-ші теңдеу түрінде жазуға болады. Егер толқын беттерінің түрлі концентрлік сфера болса, ол сфералық толқын деп аталады, ал сфералық толқынның теңдеуі келесі 7-ші теңдеумен анықталады. Мұндағы R толқын центрінен ортаның M нүктесіне дейінгі қашықтық, ал V толқынның жылдамдығы, ал синусоидалы сфералық толқын жағдайында S келесі 8-ші теңдеумен анықталады. Экспоненциалды түрдегі сфералық синусоидалы толқынның жазылуы келесі 8-ші А теңдеу түрінде жазылады. Мұндағы дельта финал минус пи бөлінген 2, R толқынның центрінен M нүктесіне дейінгі жүргізілген радиус вектор, АК толқындық вектор. M нүктесіне толқын центрінен радиалды бағытталған толқынның реал көздерінің әр қашанда шекті өлшемдері болады. Оларды нүктелік деп, ал олар туғызған толқынды сфералық деп қарастыруға болады. Егер көзден қарастырылып отырған нүктемізге дейінгі қашықтық көздің өлшемінен елеулікте үлкен болса, онда R вектор өте үлкен болғанда толқын бетінің кескерген кішкене бөліктерін іс жүзінде жазық деп есептеуге болады. Суретте X өсі бойымен V жылдамдықпен таралып бара жатқан гармониялық көлденең толқын, яғни толқындық процеске қатысатын орта бөлшектің кси ығысуымен осы бөлшектің белгілі бір мезеттегі O тербеліс көзіне дейінгі ара қашықтық арасындағы тәуелділік берілген. Бұл көрсетілген кси X атты графигі гармониялық тербеліс графигіне ұқсас, бірақ олар мәнісі жағынан әртүрлі. Толқын графигі ортаның барлық бөліктерінің ығысуының берілген уақыт мезетіндегі тербеліс көзіне дейінгі ара қашықтыққа тәуелділігін көрсетеді. Ал тербеліс графигі сол берілген бөлшектің ығысуының уақытқа тәуелділігі. Толқындық процесте фаза тұрақты деп ұйғаратын болсақ, онда фазаны константаға теңестіреміз. Орнекті дифференциалдап және омегаға бөлсек, бұл жерде онда dt минус dx тең 0 шығады. Бұдан dx-тің dt бойынша туындысы v-ға тең. Демек, 9-ші теңдеудегі толқынның таралу жылдамдығы толқын фазасының орын ауыстыру жылдамдығы, оны фазалық жылдамдық деп атайды. 3-ші орнектен фазалық жылдамдықтың ve омега бөлінген k екендігі шығады. Егер ортадағы толқындардың фазалық жылдамдығы олардың жиілігіне байланысты болса, онда бұл құрылыс толқындардың дисперсиясы деп аталады. Ал толқынның дисперсиясы байқалатын орта дисперсияланатын орта деп аталады. Бір текті изотропты ортада толқынның таралуы жалпы жағдайда тербеліс туындымен берілген дифференциалдық теңдеумен толқын теңдеуімен суреттеледі, яғни 11-ші теңдеу. Мұндағы V фазалық жылдамдық, ал дельта O Лаплас операторы. 11-ші теңдеудің шешімі кез келген толқынның теңдеуі болып табылады. Сонымен қатар 11-ші теңдеуді дербес жағдайда жазық толқында сфералық толқында атқара алады. X өсінің бойымен таралатын жазық толқын үшін толқындық теңдеуді 12-ші формула түрінде жазуға болады. Дыбысты және оның заттармен әсерлесуін зерттейтін физиканың бөлімін акустика деп атайды. Тербеліс жиілігі 16-дан 20 мыңға герц дейінгі герц аралығында жататын ауадағы серпінді механикалық толқындар адам құлағына жеткенде дыбыс сезімін тудырады. Сондықтан кез келген ортадағы тербеліс жиілігі жоғарыда айтылған аралықта жататын серпінді толқындарды дыбыс толқындары немесе қысқаша дыбыс деп атайды. Жиілігі 16 герцтен төмен серпінді толқындарды инфрадыбыс, ал 20 мың герцтен жоғары серпінді толқындарды ультрадыбыс деп атайды. Инфра және ультрадыбыстарды адам естімейді. Дыбыс толқындары тасымалдайтын энергия ағынының уақыт бойынша орта мәнін дыбыс интенсивтілігі деп атайды. Есту сезімін тудыру үшін дыбыстың есту табалдырығы деп аталатын ең аз белгілі бір интенсивтілігі болуы қажет.
Адам құлағы тербелішілігі 1000-4000 герц аралығындағы дыбысқа сезімтал келеді. Осы дыбыстардағы есту табалдырығы шамамен болады. Интенсивтілігі шамасында дыбыс есту органдарында ауру сезімін тудырады. Ауру сезімінің табалдырығы сондай-ақ есту табалдырығы жиілікке тәуелді болады. Субъективті сезілетін дыбыс қаттылығы дыбыс толқындарының интенсивтілігіне қарағанда баяу өседі. Интенсивтілік геометриялық прогрессиямен өскенде, дыбыс қаттылығы арифметикалық прогрессиямен өседі. Дыбыс қаттылығының деңгейі ол қарастырылатын дыбыстың интенсивтілігінің есту сезімін тудыратын дыбыс қаттылығына, яғни NL қарасты қатынасының логарифмі түрінде анықталады, яғни L тең логарифм EI бөлінген I0. Бұл заң Вебер-Вехнер заңы деп аталады. Дыбыс қаттылығының өлшем бірлігі белмен өлшенеді. Көп жағдайда 10 есе кіші бірлікпен, яғни децибелмен өлшейді. Децибелдегі дыбыс қаттылығы келесі формуламен анықталады. L тең 10 логарифм I бөлінген I0. Мұндағы ай бөлінген ай 0 екі интенсивтіліктердің қатынасы децибел түрінде келесі түрде өрнектеледі. Яғни дельта L тең. Осы формуланың көмегімен белгілі бір ара қашықтықтағы толқынның интенсивтілігінің кемуін децибелмен өрнектеуге болады. Адамның есту органдарында есту сезімін тудыратын интенсивтіліктің барлық диапазоны дыбыс қаттылығының 0-ден 130 децибелге дейінгі мәндеріне сәйкес келеді. Кейбір дыбыстардың дыбыс қаттылығының мәндері төмендегі кестеде көрсетіледі. Енді осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ толқын дегеніміз не? Екінші сұрақ толқын ұзындығы, толқындық саны дегеніміз не? Үшінші сұрақ толқын теңдеуін жазыңыз. Төртінші сұрақ толқындардың топтық жылдамдығының өрнегін жазыңыз. Бесінші сұрақ толқындық пакет дегеніміз не? Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.